Армысыздар, құрметті көрермендер, сіздермен бірге Қазақ ТВ арнасы микрофон алдында Эльдар Аленов. Өздерің жаңалықтардан естігенде, қазіргі таңда Үндістан мемлекетінің індетке қатысты ахуалы өте нашарлап кетті. Әрбір минут сайын елде бір өлім тіркеліп отыр. Бұл дегеніміз 1 сағатта 60, 10 сағатта 600. Бір күнде мыңдаған адамдардың індеттен көз жұмады деген сөз. Үндістан мемлекеті адам саны бойынша Қытайдан кейінгі екінші орында тұрған халық. Бұл елде кедейшілік деңгейдің өте жоғары екенін де білесіздер. Түрлі ырымдарға сенетін үнді халқы салақтықтан да бірінші орында тұрғаны ешкімге құпия емес. Қазіргі жағдайда олардың тіпті қайтыс болған адамдардың денелерін өртеуге жағдайлары келмей жатыр. Әлемге танылып үлгерген көріпкел үнді бала Ананд Абегьяның пікіріне кезек бермес бұрын бұл елдегі жағдайдың неге күрт асқынып кеткенін бағамдап көрсек. Үндістанда түрлі дін, түрлі ырымдар бар. Әсіресе, адамдарды жерлеуге қатысты түрлі рәсім өтеді. Бірі өртесе, бірі адам өлекселерін өздері үшін қасиетті саналатын Ганга өзеніне ағызып жібереді. Бұл өзенде адамдардың іріп жүрген мәйіттері, адамдармен қоса жан жануарлардың да мәйіттері сыртына дейін ағылып жатады. Үндістандықтар болса, бұл ластанған суға түседі, оның суын да ішеді. Көптеген видеоларды көрген боларсыздар. Бір адам су ішіп, бір адам суға шомылып жатса, оның дәл қасында адамның немесе жануардың мәйіті құрттап жатады. Олар үшін бұл үйреншікті, қалыпты жағдай. Әрине, осындай антисанитариялық жағдайда жүрсе, індет емес, биологиялық жаппай улану қаупі тумасына ешкімнің таласы жоқ. Бұл орайда көріпкел Ананд өзінің әлеуметтік желісінде үндеу жасаған болатын. Мен бұған дейінге осы індетке қатысты талай сөз сөйледім. Бұл індет бірден кете салмайды. Оның түрлі мутациялары, құбылулары тіпті коронавирустың туыстас аурулары да пайда болады. Адамдар иммунитетінің әлсіздігінен қатты зардап шегеді. Естеріңізде болса, бұның алдында барша адамзатқа денсаулықтарыңызға күтім жасаңыздар. Иммунитеттеріңізді нығайтыңыздар. Спортпен шұғылданып, тек таза, натуралды азық-түлікті тұтыныңыздар дедім. Сонда ғана ағзаларыңыз ауруға тойтарыс бере алады. Бұл тек коронавирусқа ғана емес, әлі де пайда болатын тағы да жаңа аурулармен, індеттермен күресу үшін қажет деп шырылдадым, деді 15 жасар үндістандық көріпкел бала Ананд Абегия. Абегия өзінің отандастарына өкпелегенін де жеткізді. Олардан кейбірі оның кеңестеріне құлақ аспастан көшеге маскасы шығып, миллиондаған адам жиналатын мерекеге ешқандай карантиндік шараларды сақтамай шықты дейді. Абегия өзінің халқы басқа халықтарға қарағанда санитарлық нормаларды да дұрыс сақтамайтын жақсы біледі. Бұл орайда көріпкел өзінің барлық дәрістерінде мұны үнемі еске салып отырады. Көріпкел бала болса да, індетті ойдан шығарылған, халықты алдап қырып жатыр деген отандастарына қатысты қаттысын айтты. Сіздердің ойларыңызша бүкіл әлем ойнап жүр ма? Миллиондаған адам өз еріктерімен қырылып жатыр ма? Ешқандай мемлекет өз халқы санының азайғанын қаламайды. Себебі әрбір адам өз елінің капиталы, өз елінің жанашыры, дейді көріпкел. Сөзін қорытындылай келе Ананд Абегия бұл індеттің барлығы адамзаттың жылдар бойы, ғасырлар бойы жинақталған кармасы, яғни күнәлерінің жазасы, дейді. Адамдар миллиондаған жануарларды киім кию үшін, тамақтану үшін аяусыз қырды, әлі де қырып жатыр. Табиғат үнсіз қалмайды. Себебі жануарлар да табиғаттың бір ажырамас бөлшегі. Оның үстіне адамдар жауызданып бара жатыр. Жауыздық артқан сайын карманың да күші ұлғая түседі. Бұл заңдылық. Карма заңы бойынша біз әлі де талай індеттерді, ауруларды көреміз. Сұмдық оқиғалар орын ала береді. Егер біз табиғатқа, тірі жануарларға жасалып жатқан жауыздықты тоқтатпасақ, бұл нәрселер жалғаса береді, дейді. Ал нақты коронавирусқа қатысты сөзінде бұл індет келер жылдың ортасына қарай таман кетеді. Бірақ бұл да барша адамдардың өзіне байланысты. Айтылып жатқан сөздерді елемей қоюға болмайды. Біріміз бәріміз үшін, бәріміз біріміз үшін жауаптымыз. Осыны ұмытпайық, деп сөзін аяқтады көріпкел бала. Құрметті көрермендер, үндістандық бала көріпкел Ананд Абегияның сөзіне қосыласыздар ма? Пікірлеріңізді күтемін. Назар аударғандарыңызға мың алғыс. Аман, сау болыңыздар. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.